Ирак әскері Мосул қаласының іргесіндегі 4 ауылды содырлардан азат етті. Қарулы қақтығыс кезінде 60-қа жуық лаңкестің көзі жойылған. Қазір бұл елді мекендердің аумағында миналарды залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кеткен жөн, Ирак пен Левант лаңкестік тобы Мосулды 2014 жылы басып алған болатын. Қазір шаһар содырлардың Ирактағы бейресми астанасы саналады. Биыл наурыздан бері қаланы лаңкестерден азат ету операциясы жүргізіліп жатыр.